Мен Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Нарымбек Бисенов атындағы Қарағанды академиясы криминалистика кафедрасының оқытушысы полиция капитаны Айтжанов Жасқанов Ерсайынұлы. Бүгінгі дәрістің тақырыбы криминалистиканың жалпы теориясы. Дәріс жоспары: криминалистика пәні, криминалистиканың жүйесі мен міндеттері, криминалистиканың әдістемесінің негіздері, криминалистика әдістерінің жүйесі. Бірінші сұраққа тоқталатын болсақ, криминалистика пәні деп қылмыстық іс-әрекет заңдылықтарын оқып зерттеу, оның ішінде қылмыс механизмі, қылмыс және оған қатысушылар туралы ақпараттың шығу тегі және дәлелдемелерді жинау, зерттеу, баға беру және пайдалану қызметі қарастырылған. Сонымен қатар қылмыспен күрестегі әдістер мен тәсілдерді, криминалистикалық құралдарды жандандыру жатқызылады. Криминалистика түсінігі. Криминалистика дегеніміз қылмыс механизмі, қылмыс және оған қатысушылар жайлы мәліметтердің шығу заңдылықтары туралы ғылым бола келе, дәлелдемелерді жинау, зерттеу, баға беру және пайдалану заңдылықтарын оқып білудің әдістері, құралдарын қолдана отырып, қылмыстың алдын алу, тергеу және әшкерелеу болып саналады. Дәлелдемелерді жинау негізгі үш кезеңнен тұрады. Бірінші, дәлелдемелерді табу. Екінші, табылған дәлелдемелерді бекіту және алу. Үшінші, алынған дәлелдемелерді буып түю қарастырылған. Криминалистиканың объектілері болып байқалатын фактілер, процестер, құбылыстар жүреді. Қылмыстық іс-әрекет, материалдық объектілер, оның ішінде заттар, дәлелдемелер, қылмыстық тергеу және ашу қызметі, қылмыстық процеске қатысушылардың жауап беру қимылдарының қалыптасуы, тергеулік іс-әрекеттерді жүргізудің тактикалық әдістері және басқалары қарастырылған. Криминалистиканың жүйесі негізгі төрт тараудан тұрады. Бірінші, криминалистиканың жалпы теориясы. Екінші, криминалистикалық техника. Үшінші, криминалистикалық тактика. Төртінші, криминалистикалық әдістеме. Немесе кейбір қылмыстарды алдын алу және тергеу әдістемесі деп қарастырылады. Криминалистиканың жалпы теориясы деп өзіне дүниетану принциптерін, жеке теорияларын, түсініктерін, категорияларын, терминдерін және әдістерін жүйелеген криминалистиканың әдістемелік негізін айтамыз. Криминалистикалық техника деп ғылыми ережелер жүйесін және оған негізделе отырып, қылмыстың алдын алып, тергеп және әшкерелеу мақсатында дәлелдемелерді жинап зерттеу үшін қолданылатын техникалық құралдар мен әдістерді көрсететін криминалистиканың тарауын айтамыз. Криминалистикалық тактика деп ғылыми ережелер жүйесіне негізделе отырып, жасалған алдын ала тергеу мен соттық тергеуді ұйымдастыру және жоспарлау талаптарын, соттық зерттеулер жүргізілетін адамдардың мінез-құлқын және процессуалды іс-әрекеттерді, біріншіден тергеулік жүргізу тәсілдерін айтамыз. Криминалистикалық әдістеме деп ғылыми ережелер жүйесін және оған негізделе отырып, ұрлық, тонау, кісі өлтіру, адам ұрлығы және басқа қылмыс топтарын тергеп, алдын алу үшін жасалған әдістемелік нұсқауларды көрсететін криминалистиканың тарауын айтамыз. Криминалистиканың міндеттері жалпы, арнайы, нақтылы болып үш топқа бөлінеді. Криминалистиканың арнайы міндеттерін келесілер құрайды. Бірінші, ғылымның жалпы және жеке теорияларының өркендеуі мен криминалистика пәнінің негізгі құрастыратын объективті заңдылықтардың әрі қарай оқу.
Екінші, қылмысты тергеудегі техника-криминалистикалық қамсыздандыруды жетілдіру. Үшінші, алдын ала тергеу мен соттық тергеудің ұйымдастырушылық, тактикалық және әдістемелік негіздерін жетілдіру. Төртінші, қылмыстың алдын алудағы криминалистикалық әдістер мен тәсілдерді жандандыру. Бесінші, шетел криминалистерінің жетістіктерін отанымыздың қылмыспен күрес практикасына енгізу мақсатында оқыту. Криминалистикада әдістер үш негізгі топқа бөлінеді. Бірінші, жалпылама әдіс, диалектикалық материализм. Екінші, жалпы ғылыми әдістер. Үшінші, арнайы әдістер құрайды. Криминалистиканың жалпылама әдістерінің мазмұнын диалектикалық және формальды логикалық құрастырады. Жалпы ғылыми әдістер арасында келесі топтарда ажыратуға болады. Бірінші, сезімдік. Оның ішінде ол бақылау, суреттеу, салыстыру, эксперимент, моделін жасау түрлеріне таралады. Екінші, логикалық. Анализ, синтез, индукция, дедукция, гипотеза, ұйымдастыру. Оның ішінде ұйқастыру. Математикалық. Өлшеу, санау, геометриялық құрылыс, математикалық модель жасау. Төртінші тобы кибернетикалық, компьютерлік модель жасау, немесе басқалары жатқызылады. Криминалистиканың арнайы әдістері бір немесе бірнеше ғылым шеңберіне ғана қолданылады. Арнайы әдістер жүйесі мыналар болып бөлінеді. Бірінші, криминалистиканың өз әдістері. Ол ең басында криминалистиканың өзімен дамытылып, тек өзімен ғана қолданылатын әдістері. Оның ішінде дактилоскопиялық, адарологиялық, криминалистикалық идентификация, тергеуді ұйымдастыру әдістері. Екінші тобына, басқа ғылымдардың арнайы әдістері. Ол өз алдында екі топқа бөлінеді. Бірінші, өзгертілмей сол ғылымның өзінен қолданылатын, оның ішінде микроскопиялық және фотографиялық әдістері. Екіншісі, композициялық портреттерді құрастыру әдісі, жарық беру әдістері қарастырылған. Криминалистикада жиі қолданылатын басқа ғылымдардың арнайы әдістеріне физикалық, химиялық, физика-химиялық, геологиялық, социологиялық, психологиялық және басқа әдістері кіреді. Оның ішіне тоқталатын болса, бірінші, психологиялық әдістер, тактикалық тәсілдер мен комбинацияларды дайындау кезінде пайдаланылады. Физикалық, химиялық және физикалық-химиялық әдістер заттар мен материалдардың морфологиясын, физика және химиялық қасиеттерін талдау үшін пайдаланылады. Келесі әдісі, биологиялық әдістер. Объектлердің биологиялық тегін, оның ішінде адам және жануарлар қаны, эпидермис қалдықтары, бөлінділер, шаш, өсімдік, бүгінділер және тағы басын басқаларын зерттеу мақсатында пайдаланылады. Антропологиялық немесе антропометриялық әдістер. Сүйек қалдықтары бойынша өлген адам тұлғасын анықтауда адамды іздеп тауып, оны келешекте тану үшін ұсыну мақсатында немесе сырт келбетін суреттеуде пайдаланылады. Социологиялық әдістеріне тоқталатын болсақ, қылмыстың жасауына себеп болып жағдайларды талдау, қылмыспен күресте қолданылып жүрген тактикалық тәсілдер мен нұсқалардың нәтижелігі мен ақпараттылығын жинау мақсатында құқықтық қорғау қызметкерлерінен сауалнама өткізу жүргізіледі. Осындай әдістердің негізі арнайы әдістерді құрастырады. Назарларыңызға рахмет.